Достар, барлықтарына сәлем. Қазір біздер Дәурен Сейтжановтың аққайынын гитарада ойнап үйренеміз. Негізі менің даусым бұндай әндерге арналмаған, менің даусым лирикалық әндерге арналған. Бірақ сонда да сіздерге барын салып, қазірге бірінші айтып беремін өлеңді. Сосын үйренуді бастаймыз. Жабыққанда қалшы, жалғыз қалғанда. Жанға жақын санаушы. Күндер жайында еске аламын сынағына өмірдің онда түскенде терең ойға тоңойып барамын аққайын арудай аққайын ақтаршы сырымды жанымда жатпайын аккордтарды үйреніп бастайық. Бірінші аккорд бізде А. Одан кейін Е аккорды. Сосын Дем аккорды бар. Одан кейін А деген аккорд бар. Төрт аккорд. Негізі кейбір жерде көбінесе қайырмасында F-ті қолдануға болады жаңағыдай. Бірақ білмеймін қаншалықты дұрыс екенін. Мен жаңағы сұлықпен шығардым да бұл әнді. Дем-да негізі F-ті кішкене келеді. Негізі ноталар бар бірдей ұқсас. Сондықтан өздерің қарайсыздар, кейбір жеріне F қолдансаңдар, Дем қолдансаңдар болады. Так. Солай, мына жақта бізде қағысты былай ойнаймыз. Сегіздік қағысты ойнаймыз. Сегіздік қағысты кейбір жерінде жарты жартыда ойнаймыз. Сегіздік қағысын ойнаймын. Или мынандай қағыс ойнауға болады. Текстке қарап қосылып айтып көрейік. Мен айтпақшы, каппадастарды бірінші латқа қойып тұрым. Сіздер өздеріңіздің ыңғайларыңызға қарап қоясыздар. Давайте мен каппадастарсыз айтайын. Айым аккордысы. Мен сіздерге қазір мына қағазды үйрететін боламын. Так, бастайық. Жабыққанда қалаушы, жалғыз қалғанда. Жанға жақын санаушы тыныш орманды ақтарамын сырымды ағырамыз аппаққайымға биден тұрып көңілге аппақ арманды дара өскен қайымға Одан кейін
2-ші шумағында жаңағы 1-ші шумағы сияқты аккордтар ауысып отыратын болады. Бұл әннің сөздері мен аккордтары мен Telegram каналымда болады. Сол каналға ссылка сілтеме төменде описание жазылып тұр. Сол жерге кіріп көре аласыздар. Және де бұл әннің емес, тағы да басқа әндердің сөздерін көре аласыздар. Солай, және де сабағы ұнаған болса лайк басып комментарий қалдыруды ұмытпаймыз. Сау болыңыздар.